Excel Grade 5 for Kazakhstan Students Book Module 7, page 95. Саламатсыздар құрметті 5-ші сынып оқушылары. Бүгін 95-ші беттен бастап талқылайтын боламыз. Writing 7J. A review of a film. Алдымен Smart Teacher каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Exercise 1. In 1 minute, write down as many films with animals as possible. Check with your partner. Бірінші жаттығуда 1 минут ішінде жануарлар туралы мүмкіндігінше көп фильмдерді жазыңыз. Өз серігіңізбен тексеріңіз. Жануарлар туралы көптеген фильмдері бар, иә? Babe, Hotel for Dogs, иттер туралы. Chimpanzee, шимпанзе туралы. Charlotte's Web, бұл шошқа туралы. 101 Dalmatians, 101 ит туралы фильм. Lassie, ит туралы болды. Simba, арыстан. Life of Pi, Бенгал жолбарысы туралы фильм. The Bear, аю туралы. Warehouse, жылқы туралы фильмдер. Тағы да басқа да атақты Немо, Мадагаскар фильмдерін жазуларыңызға да болады. Келесі жаттығу exercise 2A. What is the Jungle Book about? Listen and read to find out. Екінші жаттығудың тапсырмасында Джунгли кітабы не туралы тыңдалымды тыңдап оқып табыңыз. Тыңдалымын тыңдасаңыздар да болады. Сіздерге оқып аударып берейін. The Jungle Book is an adventure film. The director is Jon Favreau. It features the voices of Bill Murray and Scarlett Johansson. Джунгли кітабы шытырман оқиғалы фильм. Режиссері Джон Фавро. Онда Bill Murray мен Scarlett Johanssonның дауыстары бар. It is a story of a boy, Mowgli. He lives in the jungle with a family of wolves. Бұл Маугли деген баланың оқиғасы, ол джунглиде қасқалар отбасымен тұрады. An evil tiger, Shere Khan, wants to kill Mowgli. Baloo and Bagheera, a bear and a panther, decide to protect him. Зұлым жолбарыс Шерхан Мауглиді өлтіргісі келеді. Балу мен Багира, аю мен пантера оны қорғауды шешеді. The Jungle Book is a great film. It is really exciting and it is very funny. Don't miss it. Джунгли кітабы керемет фильм. Бұл шынымен қызықты және өте күлкілі. Оны жіберіп алмаңыз. Ал енді сұрақтарға жауап беріп кетейік. The Jungle Book is an adventure story about a young boy, Mowgli, who lives in a jungle with animals. Some of them want to kill him, and others want to protect him. B тапсырмасы answer the question. Сұрақтарға жауап беріңіздер деген. First, what is the name of the film? The Jungle Book. Джунгли кітабы. Who is the director? Режиссері кім? Jon Favreau. 3. Which actors are in the film? Фильмде қандай актерлер бар? Bill Murray and Scarlett Johansson. 4. Who are the characters in the film? Фильмдегі кейіпкерлер кімдер? Mowgli, Shere Khan, Baloo and Bagheera. 5-ші сұрақ. What is the film like? It is really exciting and very funny. Дәл осы қысқадан нұсқа жауап беріп кетулеріңізге болады. Соң шетте жаңа сөздер түрі vocabulary. Check these words. Jungle, jungle. Джунгли, director, director. Режиссер, feature. Ерекшелігі, feature, ерекшелігі. Evil, зұлым, evil, зұлым. Protect, қорғау. Жаңа сөздер осы жаттап алсаңыздар болады. Келесі жаттау exercise 3. Put the words in the correct order. Mind the punctuation. Сөздерді дұрыс орындарды арқылы қойыңыздар. Тыныс белгілеріне назар аударыңыз. First, this film is fantastic. Second, it is about pets. 3. Don't miss it. Бұл жерде сөйлемге леп белгісін қойып кетеміз. 4. It is the story of a fox. Ал басқа сөйлемдер хабарлы сөйлем болғандығы үшін нүкте қоямыз соңында. 5. It is a very funny film.
Келесі exercise 4. In groups, think about a fantasy film with animals. Choose one and answer the questions. Топта жануарлармен бірге түсірілген фантастикалық фильм туралы ойланыңыз. Біреуін таңдап, сұрақтарға жауап беріңіздер. Бірінші сұрақ. What is the name of the film? Фильмнің аты қандай? Lion King 1994. 1994 жылы түсірілген Король Лев. Who is the director of the film? Фильмдің режиссері кім? Roger Ellers and Rob Winkoff. 3. Which actors are in the film? It features the voices of Matthew Broderick, James L. Jones, Jeremy Irons, Jonathan Taylor, Thomas, and etc. 4. What is the story of the film? It is the story of a young lion, Simba. Бұл жас арыстан Simba туралы оқиға. 5. What animals are in the film and what are their names? The main characters are lions, birds, monkey, and jackals. Shenzi, Scar, Ed, Banzai, Rafiki, Mufasa, Simba, Sarabi, Zazu, Timon, and Pumbaa. 6. What do you think about the film? Фильм туралы не ойлайсыз? The film is exciting and memorable. Фильм қызықты және есте қаларлық. Дәл осылай сіздерді қалаған фильмдеріңізге сипаттап, оның режиссері кім, қандай негізгі жануарлар қатысқан, соларды жазып шықсаңыздар болады. Writing a review of a film. Жазылым фильмге шолу exercise 5. 5-ші жаттығу. Write a short review about a fantasy film with animals. 50-70 words. Use your answers from exercise 4. Use appropriate linkers. Follow the plan. 5-ші жаттығуда сіз жануарлар түсірілген фантастикалық фильмге қысқаша шолу жасауыңыз қажет. 50-70 сөзден тұратын өзіңіздің 4-ші жаттығуда жауаптарыңызды қолдануыңызға да болады. Сәйкес сілтемелерді пайдаланып, жоспар бойынша орындаңыз. Para 1. Name of a film, director, actors in the film. Para 2. Story, what happens, who the main characters are. Para 3. Recommendation. 5-ші жаттығуда мен сіздерге басқа жануарлар туралы фильмді алдым. Мадагаскар. Мадагаскар фильмі 2005 жылғы түсірілген. Madagascar is a 2005 American animated comedy film. It was directed by Eric Daniel and Tom McGrath, a group of animals who have spent all their life in a New York zoo end up in the jungle of Madagascar and must adjust to living in the wild. The main characters are lion Alex, zebra Marty, Melman giraffe, hippo Glory, and penguins. Madagascar is a very cute and enjoyable film for the kids and adults. Мадагаскар 2005 жылы түсірілген америкалық анимациялық комедиялық фильм. Оның режиссерлары Эрик Дарнелл және Том Макгрейс. Бұл өмірі Нью-Йорк хайуанаттар бағында өткізген бір топ жануарлар Мадагаскар жungіліне түсіп, жабайы табиғатта өмір сүруге бейімделуі керек. Басты кейіпкерлер арыстан Алекс, зебра Мартин, Мелман жираф, гиппо Глория және пингвиндер. Мадагаскар балалар мен ересектерге арналған өте сүйкімді және жағымды фильм. Дәл осылай сіздерде өз қалаған жануарлар қатысқан фантастикалық фильмге қысқаша шолу жасауыңызға болады. Осымен 95-ші беттегі барлық тапсырмалар аяқталды. Сабақ сіздерге түсінікті, пайдалы болған болса, Smart Teacher каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Have a nice day.